Сәлем достар, сіздермен бірге Ғамден Кезек. Бүгін біз Гренни түсірейін деп жатырмық. Сол жердегі нелерді, құпия нәрселерді айтатын боламыз. Сондықтан біз қазір мынаған кірейік. Сосын көрсетемін сіздерге. Қазір мен бак қылып қатырып алайын, сосын сіздерге күшті нәрсе көрсететін боламын. Қазір қатырайын. Міне достар, қатырдық әрең дегенде ше, осыны ше. Бағанадан бері 5 күнім кетті. Міне шығайық, кітапты іздейік, сіздерге бір құпия жерді көрсетемін. Блин, қақпанды жинап жүрмей. Кітап қаяқта екен? Үстіне қою керек. Іздеп жүресің ғой. Балуан яқты тұр екен. Оның төбесінде. Кітап таптық. Міне сіздерге бір құпия жерді көрсетемін. Бұл кітап қазір ашылады. Мынаны бүйтейік. Бүйтейік. Мына қараңыз. Мына қараңыздар достар. Мына мына адамды көрдіңіздер ма? Білмеймін бұл адам кім екенін. Мына қараңыздар. Мына не өлмекшінің тамы. Мынау түрме ма, білмеймін бұл қаяқта екенін. Мынаны да білмеймін. Мынаны да білмеймін. Бұл сурет бір қойып қойған кітапты. Кітап тауып мына жерге қойсаңыздар мынау шығады. Осы адам, осы жер құпия. Сосын мынаны қараңыздар. Мына сурет не үшін тұр екенін білесіздер ма? Бұны осы үйдегі адамдар бар тұғын, осы үйде адамдар бар тұғын, Гренни ше, Гренни әже ше, Гренни сол ше адам неге айналып кеткен, бауш неге Гренниге айналып кеткен, сондықтан осы жер сызып, сызып ешкім келмесін деп өйстіп сызып кеткен. Осындай құпиялар бар. Сосын мына қараңыздар, мына кітаптар тұр ғой, иә? Бірнеше кітап. Анан Иә, иә, қазір. Мынау, мынау, міне, мынаны ашатын болсаңыздар ше, мынаны ашатын болсаңыздар, мынау шығады. Мынаны қарап. Қарау керек бұл екеуін. Міне қара. Міне достар, мына жерде Гренни жоқ. Міне көрдіңіздер ме? Ол мына өзін пайда болатын жағында міне. Мына жерде өзімен өзі өсіп тұрады. Міне бізді көрмейді ол. Жай өсіп тұра береді, осы жерде тұра береді. Бүйтіп жан жаққа бүйтіп қарап, жерге қарап тұра береді. Өсіп, өсіп не істесеңіздер, бұл да осындай бір бак. Гренни бізді көріп тұрған жоқ. Осындай бак істесеңіздер болады. Лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер.